Ассаламу алейкум. Кеш шарап тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Әсел Ақпарова. Және Құрманбек Жұмағали бүгін көретіндеріңіз. Бүгін Астанада Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің ішкі істер және қоғамдық қауіпсіздік министрлерінің кеңесі өтті. Индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында Қарағанды облысында 2014 жылға дейін барлығы 42 инвестициялық жоба жүзеге асады. Салық органдары мен Нұр Отан партиясы Алматыдағы бірқатар сауда нүктелерін аралап тәртіп бұзушылықтардан ұстады. Бүгін Астанада Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің ішкі істер және қоғамдық қауіпсіздік министрлерінің екінші кеңесі өтті. Жиынға бақылаушы елдердің де өкілдері қатысты. Еліміздің ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов төрағалық еткен кеңес барысында ұйымдасқан қылмысқа, есірткіге қарсы күрес, заңсыз көші-қонның алдын алу проблемалары, сондай-ақ ақпараттық технологиялар мен интернетті заңсыз пайдалану сияқты қылмыстарды анықтау жолындағы ынтымақтастық мәселелері талқыланды. Кеңес қорытындысы бойынша қылмысқа қарсы күресте 6 елдің ішкі істер органдарының ынтымақтастығын дамытуға бағытталған кешенді шараларды көздейтін хаттамаға қол қойылды. Настоящая встреча, которая прошла. Бұл кездесу Шанхай ынтымақтастығы ұйымының 10 жылдық мерейтойы алдында өтіп отыр. Әр бұл басқосу шекараға жақын аймақтарда жасалатын заң бұзушылық пен халықаралық қылмыстың алдын алудағы ұйым елдері ықпалдастығының жаңа кезеңіне жол ашпақ. Қазақстан Республикасы президентінің көмекшісі, қауіпсіздік кеңесінің хатшысы Марат Тажин бүгін Қытай Халық Республикасы мемлекеттік кеңесінің мүшесі, қоғамдық қауіпсіздік министрі Мен Цзянчумен кездесті. Тараптар өңірлік қауіпсіздік мәселелері төңірегінде пікір алмасты. Екі жақ өзара мүддені көздейтін көп жақты іс-қимылды тереңдетуге ниет танытып отыр. Негізгі күш терроризм, сепаратизм және экстремизмге қарсы әрекет ету, сондай-ақ есірткінің заңсыз айналымымен күресуге бағытталмақ. Шанхай ынтымақтастық ұйымының өңірлік құрылымы да осы мақсат көздейді. Сонымен қатар, кездесуде биыл 15 маусымда Астанада өтетін ұйымның саммитіне дайындық мәселелері талқыланды. Түркі халықтарының ортақ рухани құндылықтарын қайта жаңғыртатын, еселеп арттырып, әлемге паш ететін кез келді. Тарих осындай мүмкіндік беріп отыр. Түркі тілдес елдер парламенттік ассамблеясының жалпы отырысында сөз сөйлеген мәжіліс төрағасы Орал Мұхамеджановтың айтуынша, бұл мақсатқа жету үшін парламентаралық дипломатияны жандандырып, интеграциялық байланыстарды нығайту қажет. Басқосу барысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың құттықтау сәлемі оқылды. Түркі әлемі біздің мәдени мұраларымызды етене байланыстыратын алтын арқау. Тамырымыз бір, тарихымыз, дініміз, тіліміз және мәдениетіміз ортақ. Біз осы игіліктеріміз бен құндылықтарымызды жасампаздық жолына пайдалануымыз қажет делінген президент хатында. Бүгін ассамблеяның 2 жылға бюджеті бекітіліп, Астана декларациясы қабылданды. Ең басты мәселе біз мынау түркілдес елдердің 20-жылдығы төңірегінде әңгіме өрбітіп, сол өткенге көз жүгіртіп, алдағы межелерін белгілеп алдық. Осыған байланысты Астана декларациясы қабылдады. Одан кейінгі өте бір күрделі мәселе ол ассамблеямыздың жұмысын алдағы уақытта дамыту үшін, тереңдету үшін ассамблея аясында 4 бірдей тұрақты комиссия құрылды. Биыл Қазақстан түркі тілдес елдердің парламенттік ассамблеясының төрағасы міндетін атқарады. Келешекте түркпаны түркі әлемінің халықаралық аренадағы позициясын күшейтуге қабілетті әрі беделді ұйымға айналдыру негізгі мақсат болмақ. Айта кету керек, 2006 жылы Анталия қаласында болған түркі тілдес мемлекет басшыларының саммитінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев парламенттік ассамблея құру идеясын ұсынған болатын. Ресейдің кәсіпкерлік қауымдастығы қазақстандық нарыққа шығуға ұмтылуда. Қазақстанның сауда және экономикалық даму министрлігі, сонда Қазақстанның Ресейдегі сауда өкілдігі әлеуеті жоғары инвесторлар үшін арнайы конференция ұйымдастырды. Мемлекеттік саясаттың елде қолайлы инвестициялық ахуалды қолдау және дамыту сынды басым бағыттар табысты жүзеге асып отыр және бұған халықаралық берілген жоғары баға дәлел бола алады дейді конференцияға қатысушылар. Дүниежүзілік банк мәліметі бойынша Қазақстан кәсіпкерлікті дамытуға қолайлы жағдай жасап, сәтті реформа жүргізген ел ретінде танылып отыр. Қазақстан шетелдік инвестиция тартудан жан басына шаққандағы көлемі бойынша ТМД елдері бойынша алдыңғы орында. Қазақстан рейтингі бойынша инвестициялық тартылымдығы жөнінен өткен жылы 59 орында тұрды, Ресей 123 орында. Волгоградтық кәсіпкер Василий Кияев ауыл шаруашылық құрал жабдықтарын жасап, оны Қазақстанда сатады. Бүгінде кәсіпкер өндірісінің жартысын Қазақстанда өндіруді жөн деп тапты. Сондағы пайдасы тасымалға қаржысы үнемделеді. Бұл бір екіншіден мұнда салық төмен, сондай-ақ өнім бағасы арзандайды. Болашақта Қазақстанда жасалған техниканы экспорттау ойында бар.
Қазақстанда машина жасау саласына жұмыс істеу мен үшін өте қызықты. Бүгінде бұл өнімді осы елде жасап сату тиімді. Қазақстанда қолайлы инвестициялық заңнама жұмыс істейді. Инвестиция тартуда мемлекет тарапынан тиімді қолдау бар. Ал ең бастысы бұл елде саяси экономикалық тұрақтылық қалыптасқан. Ресейлік кәсіпкерлерді Қазақстанға тартатын осылар. Сарапшылардың айтуынша инвестицияның көбі шикізат секторына құйылуда. Қазір біз инвестицияны агроөндірістік кешен басқа салаларға тартудамыз дейді мамандар. Үкімет тарапынан мұндай қолдаулар үлкен нәтижеге қол жеткізуде. Сарапшыда өткен жылы құрылған Қазақстан сауда үйінің бас директоры Руслан Бейсенғалиев отандық өнімді осы қалаға тасымалдаумен айналысады. Ол үшін кәсіпкер бірнеше көтерме және жеке дүкендер ашты. Алда қалада қазақстандық тауарларға арналған аймақ аралық қойма ашпақшы. Қазақстанда шығатын өнім Саратов облысына кеңінен танымал. Тіпті көршілес облыстардан келіп отандық өнімді алып кетіп жатыр. Қазақстандық тауарлардың Ресейге келуіне кеденді одақ өз тиімділігін көрсетті. Ресейлік өнімнің Қазақстанда келуіне, ал отандық өнімнің Ресейге экспортталуына кедендік одақ аясындағы бірыңғай нарық септігі етіп отыр. Кәсіпкерлердің айтуынша, бұдан екі елдің экономикасы ұтпаса, ұтылып отырған жоқ. Дина Тулекова, Дана Нұржанова, хабар, Мәскеуден. Еліміздің үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы бойынша 2010-2014 жылдар аралығында Қарағанды облысында барлығы 42 инвестициялық жоба жүзеге асырылмақ. Өткен жылы 9 кәсіпорын іске қосылған болса, ал биыл құны 47 миллиард теңгеден асатын тағы 24 жоба жүзеге аспақ. Бүгін өндірісті өңірде болған индустрия және жаңа технологиялар министрі Әсет Исекешев атқарылып жатқан жұмыс барысымен танысты. Теміртау қаласындағы темір-бетон бұйымдарын шығаратын зауытта жақында жаңа желі іске қосылды. Мұнда итальяндық технология бойынша темір жол шпалдары жасалатын болады. 2012 жылы желі толық жобалық қуатынан енген кезде жылына 300 мың дана шпал шығаруға болады, дейді мамандар. Индустриалды инновациялық бағдарлама аясында сондай-ақ металлургиялық комбинаттағы нөмір 2-ші домна пешін қайта қалпына келтіру жобасы бар. Ол жүзеге асқан кезде шойын өндірісін жылына 1 миллион 300 мың тоннаға дейін жеткізуге болады. Мұнымен қатар металлургиялық комбинаттағы болат балқытатын жаңа цехтің құрылысы жүріп жатыр. Жылына 1 миллион 200 мың тоннаға дейін өнім беретін жаңа кәсіпорын 2013 жылы іске қосылмақ. Түстен кейін Әсет Исекешев индустриалды инновациялық даму бағдарламасы бойынша аймақтық үйлестіру кеңесінің отырысына қатысты. Биылға жоспарланған жобалардың 15-і шілдеге дейін іске қосылып, қалған 9 жоба 2-90-да жүзеге аспақ. Ведомство басшысы жауапты мамандарға барлық жұмыстардың межелі мерзімде атқарылуын тапсырды. Басшы биылғы жолдауында әлеуметтік мәселелерге ерекше назар аударды. Оның ішінде үкіметке тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғыртуға қатысты жаңа тапсырмалар жүктеді. Осы аптада үкімет аталған саланы дамыту жөнінде жаңа бағдарлама қабылдады. Бағдарламада коммуналдық желілер мен тұрғын үй қорын жаңарту көзделіп отыр. Біз бүгін студиямызға табиғи монополияларды реттеу агенттігінің бас сарапшысы Бақтияр Аталықовты шақырып отырмыз. Қайырлы кеш, Бақтияр Исатайұлы. Жалпы бағдарлама аясында жүзеге асатын, қолға алынатын шаралар тарифі саясатына қаншалықты өзгеріс енгізеді? Жыл соңына дейін коммуналдық төлемдер құны өзгере ме? Соңғы 3 жыл бойы реттеліп көрсетілетін қызметтерге тарифті өзгерту экономикалық саясат жөніндегі кеңестің инфляцияға қосатын үлесі бойынша анықталып келеді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты жаңғырту біздің реттеліп көрсетілетін қызметтердің тарифтерін сол экономикалық саясат жөніндегі кеңес бекіткен белгілеген анықтаған белгіні асып кетпеу жөнінде агенттікпен қазір жұмыс жүргізілуде. Өзге мемлекеттермен салыстырғанда елімізде коммуналдық төлемдер, яғни электр, энергия, жылу, су тарифінің деңгейі қандай? Біздің тәуелсіз мемлекеттер достастығында өзіміздің айналамыздағы басқа мемлекеттермен салыстырғанда бізде реттеліп көрсетілетін коммуналдық қызметтердің тарифі анағұрлым төмен. Жалпы тарифтер өскен жағдайда инфляцияны тежеп отыру мәселесі қаншалықты қолға алынған? Біз қазіргі кезде бұл тарифтерді бекіткен кезде біз мынау табиғи монополия және реттелетін нарық туралы заңнамалардың аясында жұмыс істейміз. Қазіргі кезде сол жаңа экономикалық саясат жөніндегі кеңес бекіткен инфляцияға қосатын үлестен асып кетпеу үшін мысалға жылу энергетикасында отын ретінде пайдаланатын табиғи газ, көмір, мазут солардың бағаларын тұрақтандыру үшін агенттікпен жұмыс жүргізілуде. Біз тарифке қосылатын жаңағы шығындарды есептеген кезде
негізгі шығындарға қосылмайтын нәрселерді қосып отырып, тарифтерін едәуір өсуіне жол бермеуге жұмыс жасаймыз. Жарайды, сұхбатыңызға рахмет. Сау болыңыз. Естеріңізге сала кетейік, біздің студиямызда қонақта болған табиғи монополияларды реттеу жөніндегі агенттіктің бас сарапшысы Бақтияр Аталықов. Хабарымызды жалғастырайық. Бас прокуратура республикадағы мінез-құлқы ауытқымалы кәмелетке толмағандарға арналған білім беру мекемелерінде тексеру жүргізіп, олардың бірқатарында заң бұзушылықтарды анықтаған. Мысалы, Павлодар қаласындағы арнаулы мекеме аумағының тиісті қоршауы болмаған, бөгде адамдардың кіріп шығу бақыланбаған, тиісінше балалардың қауіпсіздігі қамтамасыз етілмеген. Осыдан барып өткен жыл аталған мекемеден 23 бала өз еркімен кетіп қалған, олардың жетеуі қылмыс жасаған көрінеді. Осы секілді заң бұзушылықтар Жамбыл, Шығыс Қазақстан, Қызылорда облыстары мен Алматы қаласында тіркелген. Бас прокуратураның ресми өкілі Жандос Өмірәлиевтің айтуынша, жастар арасындағы қылмысқа қарсы күресу мақсатымен Тараз қаласында өткен жылдың қазан айынан бастап прокуратура, ішкі істер органдары, әкімдіктер мен білім беру мекемелері қызметкерлерінен тұратын 15 жедел топ құрылған. Топ жұмысы қаланың 52 мектебінде білім алатын 53 мың баланы қамтыды. Жүргізілген сауалнамалар көрсеткенде 2 мыңнан астам оқушы мектеп қабырғасында ақша бопсалауға ұшыраған. Сондай-ақ кейбір мектептерде бақылаушы деп аталатын жоғары сынып оқушыларынан бастап ересек қылмыскерлерге барып тірелетін бопсалау жүйесінің бары анықталды. Тергеу амалдарының нәтижесінде жекелеген бопсалаушылар ұсталып, олар жауапкершілікке тартылды. Ендігі кезекте дәл осындай шара еліміздің барлық өңірлерінде жүргізіледі. Осы кешенді іс-шаралардың нәтижесінде жоғарыда өткізген 16 мың астам оқушы қатысты сауал көрсеткенде, мектептердегі қазіргі таңда бопсалау бар ма деген сұраққа Тараз қаласының оқушыларының 35-і ғана бар деп жауап берді. Ол осы бағанағы айтып өткен 2010 жылда осындай сауалмен салыстырған кезде 57 есеге азайған екен. Бүгін президент жанындағы адам құқықтары жөніндегі комиссия мүшелері Астана қаласындағы балалар үйінде болып, ондағы жеткіншектердің тыныс-тіршілігімен танысып қайтты. Комиссия әсіресе балалар үйіндегі өмір сүру деңгейіне баса мән беріп, олардың құқығын қорғау саласындағы отандық және халықаралық заңнамалардың дұрыс орындалуын ерекше назарға алды. Қазір бұл шаңырақта 238 бала тәрбиеленіп жатыр. Олар арнайы коттедждерден тұрғызылған жанұяларда тұрады. Ең бастысы, ата-ананың мейіріміне зәру балалар үшін барлық қажетті жағдай жасалған. Соңғы 3 жыл бойынша балалар үйінің 76 түлегі еліміздің 28 жоғарғы оқу орнында оқып жатыр. Ал 48 Астанадағы колледждер мен кәсіби лицейлерде білім алуда. Олардың алдағы өмірлерінің алаңсыз өтуіне мұндағы тәрбиешілер әркез қол ұшын созып, үнемі хабар алысып тұрады екен. Сосын бұл жерде біздің жаңа көңіл аударған жағдайымыз жаңа шетелде сосын өзіміздің азаматтар Қазақстанның балалар тәрбиеге өздеріне жаңа асырап алатын жағдайына көңіл бөлдік. Шетелге кейінгі кезде кішкене азайып, біздің Қазақстанның азаматтары, қазақстандықтар асырап алып жатқанының көбейіп жатқаны бізге қуанышты жағдай. Оның ішінде сосын мына тәрбие алып, сосын кейбір балалар өзінің ата-анасында тауып, кейіннен ол ата-аналары балаларын іздеп кеп өздері тауып алып өздерін алған осындай бір 5-6 жағдай болған екен, ол да бізді қуантып тұр. Биылғы жыл Алматыда кассалық тәртіп жылы деп жарияланды. Осылайша қала әкімдігі кәсіпкерлерді салық мәдениетіне үйретпек. Бүгінгі таңда сауда нүктелерінің басым бөлігінде кассалық аппараттардың көз бояу ретінде орнатылғаны, ал кірісті жасыру деректерінің жаппай орын алатыны құпия емес. Қалыптасқан жағдайға нұротандықтар әсер етпек. Салық органдары мен полицияның қатысуымен партия белсенділері қаладағы бірқатар сауда нүктесін аралап, тәртіп бұзушылық жағдайларды анықтады. Олармен бірге арнайы рейдке қатысқан Асқар Серғалиевтің репортажы. Партияның Әуезов аудандық бөлімшесіне қарасты сыбайлас жемқорлықпен күрес кеңесінде маңызды жиын. Қарапайым тұтынушы кейпінде бірқатар дүкенді аралаған партия белсенділері бірде-бір сауда нүктесінде фискалды чектің ұрылмайтынын көріп, енді қара тізімге енген кәсіпкерлерді таңғалықты тексермек. Оның үстіне кейінгі уақытта қала дүкендерінде арақ, шарап пен темекінің жеткіншектерге еркін сатылатын туралы арыздар көптеп түсуде. Алматыда 2011 жыл кассалық тәртіп жылы деп жарияланды. Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы Әуезов аудандық филиалының сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес кеңесі осыған байланысты тәртіп бұзушыларды анықтау жөнінде салық басқармасымен бірлескен тексеру ұйымдастырды.
Дүкендердің бірінде мына жеткіншек ешқандай кедергісіз бір шөлмек арақты сатып алған. Бірақ шыға берісте оны полиция қызметкерлері қарсы алды. Приобрели его в этом магазине, да? Вы купили в этом магазине? Это алкоголь у нас тогда, да? Вот, да, получается? Ну, пройдемте. Вам сколько лет, молодой человек? Сколько лет? А сколько вам лет? 17. Давайте пройдемте. Полицияның байқаған бойы сатушы асығыс түрде фискалды чекті ұрып шығарды. Алайда бұл жолы қулық іске асқан жоқ. Үрей ұшқан жас өспірім істің қалай болғанын жасырмай жайып салды. Когда вы покупали, вам сразу, да, отпустили? Да. Без всяких там этих, ничего не спрашивали, документы? Нет, документы не спросили. А чек вам дали фискалды? Нет, тоже не дали. Баланың тәртібі жайында ата-анасы мен мектеп басшылығына хабарланатын болады. Ал дүкен иесі мен сатушыға әкімшілік жаза қолданылмақ. 163 бап бойынша бұл жеке тұлғаларға 5 айлық көрсеткіш ретінде, заңды тұлғаларға 40 айлық көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Тәртіп бұзушылық қайталанатын жағдайда дүкен иесі лицензиясынан айырылуы мүмкін, бірақ қатаң шараларға қарамастан бүгінгі таңда кірісті жасыру жағдайлары жаппай сипатқа ие болып отыр. Тек бір ғана Әуезов ауданында 10 мыңнан аса кафе, дүкен және басқа да саудамен қызмет көрсету орындар тіркелген. Қай-қайсы болмасын, бәрінде де міндетті түрде кассалық аппарат бар. Бірақ өкінішке қарай оны қолданатын кәсіпкерлердің саны саусақпен санарлық. Оның үстіне салық мекемелеріне есеп бергенде кәсіпкерлердің басым бөлігі күнделікті табысын жүздеген есе азайтып көрсететін көрінеді. 3124 салық төлеушілердің мағлұмдамасын тексергенде күндік саудалары осындай магазиндердікі 1000 теңгеден төмен, кей кездерде 500 теңгеден төмен болғандықтан біз осындай шаралар қолданып отырмыз. Шараны ұйымдастырушылар мұндай реттерді жиі өткізбек, бірақ партия белсенділерінің пікірінше әр тұтынушы өз құқын пайдаланып фискалды чектерді міндетті түрде талап ететін жағдайда ғана бұл мәселе шешімін табады. Асқар Серғалиев, Николай Кишенин, хабар агенттігі, Алматыдан. Бүгін дүниежүзілік еңбекті қорғау күні. Дәл осы күні әлем елдері өндіріс ошақтарында оқыс оқиғалардан зардап шеккен жандарға құрмет көрсетеді. Қазақстанда сырт қалмай бүгін тұңғыш рет еңбекті қорғау және қауіпсіздіктің маңызды мәселесіне арналған халықаралық КИОШ жобасын ұйымдастырды. Шара аясында қауіпсіздік үшін маңызды қорғаныс құралдары мен өндіріс киімдерін қойған көрме жұмысын бастады. Халықаралық еңбек ұйымының мәліметтерінде әлемде жыл сайын 300 миллионға жуық жазатайым оқиғалар тіркеліп, түрлі өндіріс орындарында 2 миллионнан астам адам қайтыс болады. Соның салдарынан мемлекеттер бюджетінің 4-5% сол шығынды жоюға жұмсайды. Ал елімізде жыл сайын өндірісте 3 мыңға жуық адам жарақат алады. Жыл басынан бері 4 айдың ішінде 59 адам қайтыс болған. Оның 14-і құрылыс, 8 адам тау-кен өндірісі саласында қауіпсіздік шараларының сақталмауынан көз жұмды. Бүгін ұйымдастырған халықаралық жобада құзырлы орган басшылары еңбекті қорғаудың ұлттық стратегиясын талқылап, өндірістегі қауіпсіздікті күшейту жолдарын қарастырды. Қазақстанымыздың заң еңбек қорғау туралы заңы бірде бір мемлекеттің заңынан кем емес қазір. Бірақ соның орындалу кем болды. Мына Европа дамыған елдердің несіне мысалы 1000 адамға шаққанда қасіреті алатын қайтыс болған адамдардың саны әлдеқайда Қазақстанға қарағанда 2-2.5 есе мысалы аз. Біздің міндетіміз сол Европалық немесе халықаралық стандарттарды кіргізіп, солардың талаптарын айтып, біздің жұмыс берушілерге, жұмыс істейтін азаматтарға кішкене мұйына құйып. Ұлы Отан соғысы жылдары 10 мыңдаған дәрігер отан қорғап жаралы болған жауынгерлердің өмірі үшін арпалысты. Солардың бірі алматылық София Измайлова 1943 жылы майданға әскери хирург болып шақырылған. Ол кезде 23 жаста еді. Талай қиындықтарды бастан өткеріп, отпен оқтың ішінде ауыр жарақаттанған әскерлерге қиын-қиын оталар жасады. София Измайлова соғыстың қаһарлы күндерін көре жүріп, сол жерде өзінің махаббатын тапқан жан. София Асқақ қызы хирург болды бала күнінен армандаған. Ол 1919 жылы қазақ пен орыс бас қосқан шаңырақта дүниеге келді. Ташкент медицина институтын ойдағыдай бітіріп, туған жеріне келіп мамандығы бойынша жұмысқа тұрады. Алайда соғыс басталып, 43 жылы дәрігер қыз медсанбат хирургі болып, 3-ші Украина майданына аттанады. Бір шатырда 8 хирургиялық үстел болды. Әр дәрігерге екітін бекітілді деп еске алады София апай.
бір кезекшілікте 80 жауынгерге дейін болды. Снарядтар жарылып, қарғын атыс болған кездері дәрігерлер жаралы жауынгерлерді қараусыз қалдырмаған. Өз өмірлерін қолымызға тапсырған жас жауынгерлер әлі күнге көз алдында, дейді София Сқақызы. Жауынгерлер аласапыран кезде кез келген жерде жата беретін. Олардың қасынан өтіп бара жатсаң, қолыңнан ұстап, бір сәтке болса да кідіруіңді өтінуші еді. Себебі олардың арасында өрімдей жастар көп еді. Олар анасының жылуын аңсайтын. Аса қорқыныш бола қойған жоқ, дейді ардагер хирург. Соғысты көрген жан өмірдің соқпақтарын терең түсінеді. Көп ұзамай ол майданда Николай Есипов есімді жігітті кездестіреді. Одесса, көктем, Медсанбат, Бигеші. Сол кеште Софияны жас сарбас биге шақырып, алғаш рет би алаңында табысыпты. Ертеңіне ол маған келді. Одесса алқабы қызғалдақ пен бәйшіше гүлдеріне толы. Адамның белінен келетіндей биік болып өсетін еді. Қалым көгал табиғаты керемет болатын. Ол маған бір құшақ гүл теріп, сыйлап мені шығарып салды. Ертеңіне тағы келіп, менің өзіне тұрмысқа шығуымды өтінді. Бұл жерде үйленуге бола ма деп мен күлдім. Ол менің қай жерден, қандай аймақта туылғанымды сұрады. Қазақтың қызы екенімді айттым. Осылайша екі жас соғыстың қызған шағында бас қосты. София туған ауылы Талдықорғанға оралып, нәресте күтті. Ғашықтар біріне-бірі жиі хат жазып, тілектері аман-есен жүздесіп еді. Ол ғашығын тағасыздана күтумен болды. Вечер в комнате, тихо музыка. Почему-то мне безумное желание. Открылась дверь, и на пороге появилась моя дорогая Софа. Ты не представляешь, как я жду твоих писем. Соғыстан соң Николай Семенович сүйіктісін іздеп Қазақстанға келді. Ол статистикалық басқарманың басшы қызметінде жұмысқа тұрып, кейіннен қызметімен қырғыз еліне ауысады. Ал София хирург дәрігер жұмысын жалғастырады. Зейнетке шыққанда ардагер дәрігер матадан қуыршақ тігуді хоббиге айналдырды. Николай екеуі 57 жыл бірге бақытты ғұмыр кешіп, София бүгінде 4 немере, 5 шөбере сүйіп отырған кейуана. Ал отағасының өмірден озғанына 11 жыл болыпты. Екеуміздің махаббатымыз сәнді де мәнді болды. Баянды ғұмыр кештік деп айталамын. Ол мені өмір бойы шексіз сүйді. София Измайлова қазір 92-де. Немерелерінің қолында шөберелеріне бас көз. Арагідік көне суреттермен сарғайған хаттарды қолына алып, өткен өмірін еске алады. Бірге өткізген бақытты күндерінің бағасын өзіңмен айырылысқанда анық сезіндім. Саған деген махаббатым жүрегімде мәңгілік деп жазыпты бірде Николай Семенович. София әженің асыл азаматына деген сезім шуағы да осындай. Ынтымақ Сағанбек, Әділе Наруза, Манат Ешіппай, Хабар агенттігі. GSM Қазақстан KSL компаниясы Қостанайлық Тобыл футбол клубының серіктесі болды. Бүгін екі жақтың өкілдері бұл келісімді ресми түрде бекітті. Жетекші ұялы байланыс операторы биылғы ойын маусымында Тобыл командасына қаржылай демеушілік көрсетеді. Салауатты өмір салтын қалыптастыру, отандық спортты дамыту, KSL компаниясының әлеуметтік басым бағыттарының бірі. 7 жылдан бері Special Olympics қозғалысының негізгі демеушісі. Балалар спортын өрістетуге де сүбелі үлес қосып келеді. KSL ұялы байланыс операторы сондай-ақ еліміздің күрес, шаңғы, теннис сияқты спорт федерацияларымен серіктесі байланыс орнатқан. Енді бұл қатарға Қостанайдың Тобыл футбол клубы қосылып отыр. Қостанайға таңдау тегін түскен жоқ. Облыста футболға деген көзқарас ерекше. Тобыл жергілікті халықтың сүйікті командасы. Тобыл футбол клубын қолдау біздің әлеуметтік жобаларды жүзеге асыру жоспарымызға сай келеді. Екі арадағы әріптестік байланыс өз жемісін береді деген ойдамыз. Бұл келісімнің қаржылық бөлігі негізінен жанкүйерлерге арналған. Түрлі белгілер шығару, сырт алаңда өтетін ойындарға бару. Сондай-ақ кесел жанкүйерлер арасында байқаулар ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Жанкүйерлермен үлкен жұмыс жүргізіледі. Қостанайлықтардың халықаралық матчтарды да тамашалау мүмкіндігі кеңейе түсті. Ұялы байланыс компаниясының қолдауымен мұндай сапарлар Чемпиондар Лигасында ғана емес, Қазақстан біріншілігінде де ауқымды боларына сенімім зор. Қазақстанда абоненттік қоры 7 миллионнан асатын кесел компаниясымен серіктестік болу біз үшін үлкен қуаныш, дейді Тобыл футбол клубының мүшелері. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Хабар агенттігі, Қостанай облысынан. Қазақстан жас өспірімдер құрамасы президент кубогы жолындағы жарыстың екінші турында Әзербайжан футболшыларынан 3-2 есебімен ұтылып қалды. Жай Жапсары, Қанат Базылханда. Қанат, біздің футболшылардың енді жартылай финалға шығуға мүмкіндігі бар ма? Жартылай финал мәселесі ертең Иранмен болатын ойында шешіледі. Спорт жаңалықтары бір сәттен кейін. Кешкі қазақстандық Денис Тен бүгін Мәскеудегі әлем чемпионатында еркін бағдарлама бойынша 14-ші орын алып, жалпы есепте де 14-ші орынға ие болды. Ерлер арасындағы жекелесімде канадалық Патрик Чан әлем чемпионы атанды.
Ресей астанасы Мәскеуде мәнерліп сырғанаудан әлем чемпионаты басталды. Токиода өту керек болған жарыс, Жапониядағы жағдайдан кейін Мәскеуге ауыстырылған еді. Кеше-кешке әлем біріншілігінің ашылу салтанаты болды. Мәскеудегі мұз айдынында 44 елдің ұл-қыздары өнер көрсетуде. Жарыс жолына алдымен жекел есімдегі жігіттер шықты. Бұл бағдарламада Қазақстан атынан қысқа Азия ойындарының чемпионы Денис Тен бәсекеге түсуде. Жалпы тен әлем чемпионатында Қазақстан атынан қатысып жатқан жалғыз спортшы. Кеше қысқа бағдарламада Денис 70 ұпаймен 10-шы орынға тұрақтады. Бұл сында канадалық Патрик Чан алдына жан салмады. Жапониялық Набунари Ота 2-ші сатыға жайғасса, оның отандасы қазіргі әлем чемпионы Дайсуке Такахаши үздік үштіктен көрінді. Талдықорғандағы жастар спорт сарайында волейболдан ерлер арасында ұлттық лиганың 6-шы тур ойындары басталды. Қазақстанның үздік 6 командасы соңғы турда ел чемпиондарын анықтайды. Бұл жолы ойындар тартысты өтуде. 5-ші турдан кейін 47 ұпаймен Алматы волейболшылары алда келе жатыр еді. Алайда Алматы жігіттері жарыстың алғашқы кездесуінде соңғы орындағы Оралдың Конденсатынан 1-3 есебімен ұтылды. Кеше Петропавлдың есілі өскемендік Шығыс Сивинес Стройға есе жіберді. Есеп 2-3. Оралдың Конденсаты Атыраумен ойнап 3-1 есебімен жеңіске жетті. Бас жүлдеге таласып келе жатқан Алматы мен ПНК Қазқұрым өзара кім мықтыны анықтап, нәтижесінде фронта волейболшылары 3 партияда ұтылды. Қазақстан чемпионаты жексенбі күні мәресіне жетеді. Павлодардың ертісі баскетболдан ұлттық лига командалары арасындағы ел чемпионы атанды. Финалда Астананың жолбарыстарымен тартысқа түскен ертіс қыздары 5 ойынға созылған матчқа нүкте қойды. Алғашқы 3 кезеңде астаналық баскетболшы қыздардың басымдығы байқалды. Бірақ 6-шы кезеңде қонақтар жинақылық танытып, есеп айырмасын өздерін алдады. Әсіресе Ангелина Юскова нәтижелі ойынымен көзге түсіп, ертісті алға жетеледі. Юскова бұл кездесуде 35 ұпай жинап, финалдағы ең үздік баскетболшы атанды. Қорытынды есеп 71-64 ертістің пайдасында. Жолбарыстар соңғы 5 жылда ешкімге бермей келген атақтарын қорғап қала алмады. Қазақстан шаңғы спорт федерациясы өткен жылды қорытындылап, алдағы жоспарларын ортаға салды. Бапкерлердің айтуынша, қазіргі ересектердің орнын басатын жастар жоқтың қасы. Сондықтан ізбасарлар дайындау мәселесін қолға алған дұрыс болар еді. Жалпы өткен жылы шаңғышылар 55 миллион теңгені керегіне жаратыпты. Мамандар 2012 жылы Австрияда өтетін жасөспірімдер арасындағы бірінші қысқа олимпиада ойындарында медаль алуды басты мақсат етіп отыр. 2014 жылғы Сочи олимпиадасы да қарастында. Сондай-ақ алдағы жылдары Алматыда шаңғы мен жарыстан Азия чемпионатын ұйымдастыруда жоспарда бар. Мадридте 0-2 есебімен Реалдан басым түскен Барселона УЕФА Чемпиондар Лигасының финалына жақындады. Қарымта кездесу 5 мамырда өтеді. Ал бүгін Еуропа Лигасының жартылай финалдық ойындары болады. Бенфика мен Брага арасындағы кездесуді хабар арнасынан тікелей эфирде түнгі 12:50-де көре аласыздар. Бүгінге осы, сау болыңыздар. Түркі әлемі тарихымен бүгінгі болмысы. Алдағы бет-бет бағдарламасы осы тақырыпқа арналады. Студия қонақтары Ресейден заң ғылымдары.